Алматыда көшпенділер өркениеті ұлы қағандардың хаттары, жарлықтары деп аталатын көрме ашылды. Оның авторы Моңғолия мәдениет елшісі, белгілі қылғалам шебері Эрдене Хояк Ариун болды. Іс-шара Қазақстан мен Моңғолия арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың 30 жылдығына арналған. Мұнда алып империяның негізін қалаушы Шыңғыс ханнан бастап мүңкіге дейінгі хандардың суреттерін көруге болады. Сондай-ақ алтын пайза үлгілері қойылған. Алтын пайза дегеніміз хандардың сенім грамотасы ретінде тапсырылатын металл тақташа болған. Сонау 1224 жылы Шыңғыс ханның Самарқандта бастырған алтын тиындарының, оның немересі Күйік ханның Рим папасына жазған хаттарында суретші заманауи үлгіде жаңғыртып жарыққа шығарған. Қазір ақпараттың тасқыны кезінде өзінің сол кездегі тамыры тереңге кеткен, яғни осы көшпенділер рухын, көшпенділер өркениетін қазір мынау сурет өнерінде тірілту. Яғни соны мынау қазіргі жастарға осындай сурет өнерінде бере білу. Негізгі мақсаты осында жатқан сияқты.